Алматыда 500 мемлекеттік қызметші міндетіне жауапсыздық танытып, тұрғындарды балағаттағаны үшін жазаланды. Бұл туралы бүгін мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы күрес департаменті мәлімдеді. Жыл басынан бері мемлекеттік қызмет саласына 75 тексеру жүргізілген. Нәтижесінде 7 қызметші тәртіпке салынып, 3 басшы қатаң ескерту алды. Оған қоса бірқатары қызметінен қуылды. У нас обратная связь. Біз тұрғындардың арыз шағымдары бойынша жұмыс істейміз. Мемлекеттік қызметкерлердің әдеби нормаға қатысты жауапсыздығы нақтыланса қажетті шара қолданамыз. Департаментке тұрғындардан әртүрлі арыз түседі. Көбіне мемлекеттік қызметкерлердің жауапсыздығы айтылады. Сонымен қатар жиын барысында 100 нақты қадам ұлт жоспары талқыланды. Құжатта қазақстандықтардың өмір сүру деңгейін көтеру мәселесі толық қамтылған. Яғни қол жетімді білім, медицина, жаңа жұмыс орны, жетілдірілген сот жүйесі сынды салалардың барлығы 23 тармаққа толық қамтылған.